Петр, молдын-олдын да тұрмын. Вот. И қазмаға машина келеді, сосын ауылға қайтам. Мен жана Сильподан біз отырамыз таксиге, и ойлаған Сильпоға барып, сұрақтан отырам ба таксиге деп, автобус күтінде остановкаға барған болып. Тура остановканың ішіне кіремізді көкей замайды. Потом, сені алып кететін болып, жаңағы смолдың алдына бар дейді ғой. Мен автобустан сен төс жүріп бар жатқан жоқ па деп, сен как раз жүріп бар жатқан жоқ екен, мен түстім да, сен смолға келдім, қазір алдында тұрмын. Наушнигі алдым, бақыттымын. Видеоның басында айтқанымдай, күнделік кезет бонусымен қалай зат сатып алуға болатынылығы жайында айтамын. Мынау менің күнделік бонус арқылы сатып алған наушнигім. Негізгі бағасы 14 мың теңге, бірақ мен күнделік кезет бонусын пайдаланып 7 мың теңгеге алдым. Күнделік компаниясының күнделік бонус жобасы еліміздің мұғалімдері мен оқушыларына арналған. Күнделік бонус дегеніміз не? Бағдарлама қатысушылары өз сатып алуларын күнделік кезет серіктестерінің дүкендерінде жинақталған бонустармен олардың құнының 50%-на дейін төлей алады. Бағдарламаға 9-ші, 10-ші және 11-ші сынып оқушылары қатыса алады. Әр 9 және 10 балдық формативті баға үшін сіз 100 күнделік бонус аласыз. 90-дық 5 бағасы үшін сіз 500 күнделік бонусын аласыз. Және де сонымен қатар сулпак бонусы дегеніміз бар, яғни сіз өзіңізде жинақталған күнделік бонустарын сулпак бонусына айырбастайтын боласыз. Сулпак бонус айырбастау сәтінен бастап 30 күнге дейін жарамды болып табылады. 93-ін сіз 10 мыңнан аспайтын бонустарды айырбастай аласыз. Бағдарлама аясында алынған бонустарды тексеру үшін сіз бағдарламаның арнайы сайтына кіріп қарауыңызға болады. Яғни күнделік кезет сайтындағы сіздің тіркеліп тұрған пароль логиніңіз арқылы күнделік бонус сайтына кіріп, өзіңіздің бонустарыңызды жинақтасаңыз болады. Мен бұл бағдарлама жайында 2-90 сонда естігендіктен 1-90-дағы бонустарым күйіп кетті. 2-90-да мен 14999 бонус жинаған болатынмын. Яғни мен информативті бағаларым мен 90-дық бағаларым есептеу арқылы маған 14999 бонус берді. Және де сіздің осы бонустарды пайдаланатын арнайы бір белгілі уақыттар болады. Мысалғы мен дәл осы уақыттың ең соңғы күнінде алып үлгерген болатынмын. Сондықтан бонустарды пайдаланбастан бұрын, оның пайдалану уақытын алдын ала қарап алғандарыңыз жөн. Менің алған құлаққабым Realme деп аталады және барлықтарыңызға осы құлаққапты алғанға кеңес беретін едім. Себебі құлаққап өте керемет качествода жасалған, бірақ құлаққаптың бір минусы бар, сіздің телефоныңыз бен наушниктің қосылуына біраз уақыт кетіп қалады.